жоғары өкілдерінің қызмет деген оларға құрмет көрсеткен әкімет ешқашан құрмет деп ойлаймын. Енді жалпы осы дәстүрді бастаған Наурызбай Қадырбайұлы қазіргі кезде облыста абыройлы еңбек жүрген сол кісі ұжыммен қабылдады. Ол кезде де Закария ауылында Нұрсәлі апа болды, тұрғын составтан Алтынбек бауырымыз бар, тілшілеріміз бар, өте жақсы отырыс болды. Енді жалпы газетке сын керек деп жатсыз, өте дұрыс нәрсе. Сіз өзіңіздің қолыңыздан не шығарсаңыз да, не шығармасаңыз да, сыни мақала шығармасаңыз өзіңіз білесіз деп айтқанда, сол Наурызбай Қадырбайұлының айтқан сөзі есімде, бізге сын керек, сын үзермейді, үзермейді деген. Мен сол бір ауыз сөз үшін, және сол айтқан сөзіне, сол айтқан уәдесіне, қызметінің соңына дейін тұрған үшін сол кісіні ерекше құрметтеймін. Оны облыс әкімімен кездесуде де халықтың өзінше айттым. Сіздің жұмысыңызға рахмет. Жалпы енді мен де газетке ойда жоқта кісі болмағасын, кадр жетіспегесін, я болмаса бір жолдан қосылған адам емеспін. Енді газетке екі кеткен адаммын қазір. Мен енді көрген редакторларым, мен бала кезімде Өмірзақ Құрақбайұлы ағамыз болды. Өмірзақ ағамыз енді былайша айтқанда газет қылған адам да ол кісі. Енді ол кісі мынарада болу керек еді. Жалпы енді газеттің 35-40 жылға жуық газеттің тарихы, газеттің жалпы барлық процесі ол кісінің көз алдында. Енді алла болса сол кісімен сұхбаттасып бір әңгімелерін жазып аламын деген өзім ойламын. Өмірзақ ағайдан көп нәрсені үйретіп біз оқушы болсақ та, тақырып іздеп жіберетін бала болсақ та, мынандай құттай ақпарат береміз, әлде өлең береміз, шағын бір әңгіме береміз, соның газетке шыққанын қалайсың, жақсы көресің, жақындарың оқиды, достарың оқиды деген сынды. Сонда деген адам көңілін жықпайтында білмеймін, мына қалғанды оқы екен қазір балалар деген редактордың комментіне бірден бара алмайды ғой. Біздер енді қаһарман ағамен жақсы араласқасын ба, редакторға барып өмірзақ ағайға барып қабылдаңыз. Өмірзақ аға, сау болыңыз, аман сау болыңыз. Біздің осыны мақаламыз қашан шығады десе, осы қауымды шықпай иә, орын болмай жатыр газетте шығады деп сол ойлайтынмын. Газетте орын болмайды, ол пасен орын болмайды әйтеуір деп кейін өзіміз істегенді түсіндім. Одан кейін енді Нұрғали ағамыздың кезінде газетке екінші санатта шығып келдім. Нұрғали ағамыз енді мына Өмірзақ ағамыз газетте енді барлық кадрлық мәселелерін, газеттің қаралымын мысалы 500 данадан 2000 данаға дейін көтерген адам, үлкен еңбегі көп ол кісінің. Енді Нұрғали ағамыз айтқан болса, ол кісі мына Закария ағамыз айтып жатыр ғой, техникалық базасын деп. Осы техникалық базасын осы жақсартқан Нұрғали ағамыз. Нұрғали ағамыздың кезінде газетке новый компьютерлар келді, қазіргі ұстап жүрген фотоаппараттар келді. Өкінішке орай енді мен редактор кезінде бір тілшіміз сындырып алды оны, жаңа дейді фотоаппаратты. Сондай фотоаппараттар келді, біраз жақсарып қалды газеттің. Принтерлар келді, ноутбуктар келді деген сынды. Енді одан кейін Алтынбек бауырымыз да газетке жаңа леп қосты. Өте жақсы. Мықты сараптамалық мәселелер көтерілді газеттің бетінде, архивінде бар. Алтынбек редакторға жүрген кезде Закария ағамыз үнемі материалға жүретін. Ол кезде газеттің ауданымыздың 90 жылдығына тұспа тұс келді ғой ма, 90 жылдыққа байланысты үнемі материалға жүретін Закария ағамыз. Одан кейін редакторға өткен кезде газет ауданымыздың қайта құрылғанына 20 жылға байланысты. Одан кейін бірде Закария ағамыз келіп қабылдады. Неге әңгімелесіп отырмыз ғой постоянно. Досым газеттің қыр сырын біледі, өзі редактор болған адам, барлық газеттің процесін өткен адам, ақылшы бізге үнемі жол көрсетіп газет былай болады деп айтып отырған нәрсе айтып отырады. Менің ақылым енді бұл жерде енді қазір енді мұғалімдік қызмет атқарса да тарихшы қаһарман Зинуллин деген ағамыз бар, сол кісі осы жерде болу керек еді деп ойлаймын. Жалпы келесі журналистерге күнгенге ескерсеңіздер мен өзім ұсынсын. Мен енді жаңарған өңірдің бетінен ең сүйіп оқыған авторлардың бірі осы қаһарман ағай, қаһарман Сағындығұлы. Бала кезімде ағайдың жазған көлемі материалдар бірде бір жібермейтін. Ағайдың жазған, өзіміздің жазған материалымызды түзеп бергеннен ағай үйретпейді де, былай жаз деп. Бірақ сол түзеп бергеннен ақ келесіне сол әкелдерді қайталамайды. Енді қазіргі газеттің ұжымына сәттілік тілейміз, мейрамдарыңыз құтты болсын. Сіздерге ешқандай
қатысқан ойымыз жоқ. Нәзіктің өлдеуіне, нәзіктің жазылымының көп болуына біз әркезде тілекшіміз. Өзіміз енді қазір осы педагогикалық салада жүрсек те, үйде енді ана мен жұмыс жасаймын. Екеуміз де жазыламыз, үйге екі кассет келіп тұрады. Біреуінің сыртында қорпаса, біреуінің сыртында болады, үйлеріп жазылып тұрады. Сол деп, қабылдағаныңызға рахмет. Осындай жақсы отырыстарыңыз көп болсын. Еліміз аман жұртымыз тыныш болсын. Қалғанатын мерекесі құтты болсын. Ел іргесін.